оқушы өзінің інген орын басарын шақырды. Мына солай-солай шоң қатыны мұның документтары берілген болған екен енді. Мына халитерге керек дегенде. Сонан екінші күні мені ішке шалтыратты мұның інге орын басары. Бердания ханым деп бізді Марсан Ришнің документтарын таптық. Мына атна ақырында оның есімі шығырға тиісті енді. Шыннан да шул жұмға күні Татарстан Сосияс Татарстан газетсе, ол қазір батам Татарстан енді. Шушы газетті аңар есім шықты Татарстанның атқырдаңын саңғат кішіпісі деген есім. Мені шушы есім астында 7 ел, бір тоқтаусы 7 ел фатир артынан ердім. 94-ші елінің Алланы рахметі білен фатир алу бәқтіне еріштік. Екі бөлмәлі бізге фатир берділер. Ей, біз аңыншының тулай тұрақта тұрдық, 8 елден артық. Шынна, мен бір тенге ақша төлемедім тулай тұраққа. Марс Макаров, композитор, тулай тұрақта ешерге тиіш түгіл шушы ешінде деп. Ол изиатиктерге тиіш, аңарға яқсы сатып оларға тиіш деп. Төлемедім бір тенге. Тулай тұрып, шыннан нәрсе деп айтасым келе. Бәхәсін, мен бір нәрсе артынан да ермейм, бір нәрсе керек те түгіл. Мені язырға керек. Мен сұранып беруге, менің басымда сұранып жүру түгіл, менің басымда музыка. Мен ижат иттерге тиш. Но аннары аңарға келді, ол әдәби юнәлішке берілді. Түрлі нелер яза башлады, сәңгат кішілер тұрында яза башлады, түрлі мәқалелер. Оларын топлап әркінді китаплар, әне етіп кетті китаплар шықты. Нәрсе, бәйелінмәген шәқіс, мен шулай бәйелінмәген шәқістілер бір Марс Мақарқына түгі кетушілер, Илхан Шакерпіндағын жүкпіш ештегіне сонны башладылар, мен езір шикәнен. Хәм бәйәләнмәді. Әмәләкен мен Марс өлді 8 ел әлік, мен өлген елінің бар қанаттар тапшыруын шақырдым. Неге еректен ерекке тапшыруын. Хәм аның туған күнлерінде, өлген күнлерінде мен мәқәләләр жазып тұрам. Менің контактта мәқәләләр бар. Мен газетіға 80 еллігіне жаздым. Бик зұр мәқәлә, мәдәнием қаза шықты. Балай да байбір мәкәлелерін алалар, Шахри Қазанда, башқа газеттарда шыға. Әсіксән еллігін нұрлат үйіштірді, сұлай әйбәт көні матурғына бек зұр болмаған жалда. 80 еллігін мені аларын өзіченлер білін матурғына іске алу болды 80 еллігін. Китабына презентация концерт кішілемекшейдім. Алған зал, март айында алған залны майға көшеріп, филармония директорларын шушын деп әшәкілік кішілерділер. Шоннан соң мен қолымны сілтәдім, нікті алмадым. Башқа алар білен күрешір шарам юк, әйтірге сөз юк. Просто бұл кіші 100% ана тұғыл 5000% ұл тұпай бөлегіне лайықлы кіші. Бек лайықлы кіші. Хәміне қызғанышқа қаршы бізге таланттарға вапши қораш шындай салықын таланттар керекті ол, үйлі алынамайлар ма, үйлі керексінмейлер ма. Но алар бір қайсында сұраным ері тұрған кішілер түгіл. Олар тұрды ки, ижатларыңына білелі. Сұраны беруге, мен қанды күнге қалмадым әлі деп, Марсу ешіктірге де тілемеден дейнер сәне. Ол соңғы уақытына берілді, шыннан да жазды. Міне нәрсе болды, соңғы уақытта 6 кесектен тұрған Шостаковичтің симфониясын өзілігінен үйреніп, 6 кесектен тұрған симфония жазды Татарстанның зор оркестрына, симфоник оркестр үшін. Шошыны Сладковский. Барып, барды, Марс Андреевичті исполнек өдім де, деңгейін айды дейді. Бұл уақытта 9 мағыша сұрайлар, мұннан 12 жылын болып әлек. Сұлайтыр, бұл сұранып бараны, тігінде мұнда соғылды ол, сұранды, ек, шығарып беруші болмады, ешіктірге де тілемеділер. Жұндан қазір бұл мұны мен сіз культураға үлді. Бірі, ну сіз деп башқарттырсыз әлі, бәлкі қойсам ұсы ақшағыз болар әлі деп. Мұналар өзгеріп, өзгерімше тұрмас, бұл қалілер бұлайғына тұрмас деп. Жұндан қазір ненде де бешім түшіп барған қазір министрлер аралышында. Аны мені әйтті, Сибғат Өлім заманындағы замы Камалығы деген қатын. Марс Андреевичтің симфониясы ята алып кеттігізінде дей. Мейтем, ошарға сұрамай тұрсам, мейтем, қойсам ұса басқарылар әлі мейтем. Шулай тұрып қалды, хәм мен шушы презентацияны нетірге үйістіруға ергенде симфония ек-ек қашыққан. Мен мұны Мұхамедшинға да язып барадым, анда
Мәсәлән, тәкъдиргә белгән юк. Менә бу безнең система.